12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, құрметті көрермен, біз міне Жуалы аудандағы Жаңаталап елді мекеніне келіп жеттік. Бүгінгі бақыт кілтінің кейіпкері ерекше болғалы тұр. Өйткені Әзербайжан ұлтының аруы қазақ отбасына осыдан 32 жыл бұрын келін болып түскен болатын. Бүгінде ол тастай батып судай сіңді. Ендеше оны бізбен бірге көріп куә болыңыздар. Бақыт кілті бағдарламасының бүгінгі кейіпкері аяулы жар ардақтана Әзербайжан қызы қазақ келіні Исматова Нона Кашмет қызы. Исматовтар әулетіне келін болғанына 32 жылдың жүзі болды. Жанжар Алмазбек Молдабекұлымен бүгінде 3 қыз 1 ұл тәрбиелеп өсіріп, 2 немере сүйіп отыр. Бірте-бірте келіндік өмірге ауылдың тұрмыс-тіршілігіне еті үйренген ол шаруаның шырайын арттыра түсті. Қазақ халқының салт-дәстүр әдет-ғұрыптарын да бойына сіңіріп, қазақ тілінде бір де үйреніп алды. Өмірі істеп көрмеген, алғашқыда ауыр болып көрінген кез келген жұмысты да ұршықтай иіріп әкетті. Жайсаң мінезі мен жайдары көңілі мен келген жерін баурап алып, кісі жанын ізгілікке бөлейтін жүрген жеріне сыпайылық ұялататын сымбатты ақылдылығынан таймай келеді. Көрген жанды сүйсінтіп, мақтадай жұмсақ мінезімен үлгі бола білді. Өзі де ренжімейді, өзгені де ренжітуге жол бермейді. Өйткені реніштің арада салқындық тудыратын адамдар бір-бірінен суытып, жат қылып жіберетінін жақсы түсінеді. Ал жан-жары екеуі барлық кезде бір-біріне демеу әрі сүйеу болып келеді. Мейірім өзені тартылмас үшін, сүйіспеншілік оты сөнбес үшін, сыйластық бағы солмас үшін екі тарапта қолынан келген амалдарды жасап жүр. Жасай береміз де дейді. Я қымбатты көрермен, бүгінгі кейіпкеріміз Нона Кашмет қызы пысық келін айдарында өзінің ас үйдегі шеберлігін көрсететін болады. Олай болса, Нона ханым, бастаңыз, бізге бүгін тәтті хаттама пісіріп берейін деп жатырсау деймін. Осы хаттаманды негізі мен келін болып түскен кезде білген емеспін. Осы үйге келіп, апам рахметтік үйретіп, содан істеп кеттім, мақтап жейтін, күшті деп. Көп нәрсе үйренген шығар сеніңізді? Иә, өте көп нәрсе үйренгем. Келген кезде негізі түк білмейтім, жас болып. Қанша жасыңызды? 21 жасымда келгем. Өте қиын болған, бір елден бір елге келім болған. Енеңіздің өмірден өткеніне қанша жыл болды? 15 жыл болды. Енемен бірге 17 жылдай тұрдым. Бәрлік нәрсеге үйретті апам. Сиырды сауғызды, биеді сауғызды, қымызды істедім. Құрт, ірімшік, бәрін істеп, нан жауып далаға тезекке. Соң бәрін апам үйретті. Бір кісідей атқардыңыз ғой? Аха, атқардым осы үйдің тірлігін бәрін. Апаңыз қандай жан еді? Кішкене бір? Ой, керемет. Ескен сағы ол кісі. Ол кісі керемет жан етін. Өте қатал етін. Қаталдығы сондай, что даже, мысалы, мен енді келін болғанда, маған қатал болса мейлі ғой, даже өзінің қыздарына қатал болатынды. Зато соның тәрбиесін алып, үйреніп, осындай жақсы келін болып шықтық. Осы үйге әтер енді сынысып кеттік әтер. Иә, келгенде 32 жыл болса, қастай басып тұратылады, судай сіңіп атсыз. Иә. Сонда керемет адам едің ол кісі. Ақылын айтып,
әрқашан әр нәрсені үйретіп, осыны мұндай істейсін, мынаны өстіп істейсін деп, қазақтың тәлім тәрбиесіне үйретті, дәстүрге үйретті. Салт дәстүрін білмейтім мен негізі осы келген кезде. Сон бәріне сол бір кездерде сәлем салу керек екен, оны да білмейді екен. Сөйтіп сәлем саласың дейтін да маған. Обычно мен келін түскен кезде бір кісілер келетін үйге. Азан мен келет, оған жақ самовар қоямыз. Азан мен маған үйретеді да, біз самовар қоямыз. Дастархан тоқаш пісіресін, қазір үйлер келеді, саған құтты болсын айтады деп келет. Мен ол кезде енді жаспын, еще салт-дәстүр білмеймін жақсы да. Сонымен бір кездерде бір кісі келді. Азан да келді, как раз біз шайға енді отырайық деген кезде. Сонымен апам бүйтіп жайлап маған айтты да, сәлем жаса, сәлем жаса деп қойды да. Мен де анау по привычке енді орыс шатыспыз ғой ол кезде. Сөйтсем жаңағы ол кісіге здравствуйте деп қойды. Алғашқы сәлем салғаным сондай болды. Ана кісі күліп, апам күліп, ой бұл әлі үйренбеген, әлі енді үйретеміз деп ақталып отырды. Үй алып тұрды енді мен істегенімше. Одан кейін келген кісілердің бәріне сәлем салатын болдыңыз ба? Ой иә, еще как күштілеп тұрып сәлем жасаймын. Амансыздар ма, саламатсыздар ма. Егер үйге барсаң, үлкен үйге кірсең, біреудің үлкен үйіне барып аттаған кезде сәлем жасап, сөйтіп кіресің деп сөйтіп үйрететін мен. Иә, жатқа жер жайлы болсын енеңізді. Енді маған қызық болып тұр. Өзге ұлттың қызы қазақ жігітін қайдан тауып жүр? Болмаса қазақ жігіті сізді тапты ма? Негізі білмеймін енді. Әйтеуір бір-бірімізді таптық. Қалайда. Қай жақта кездестіңіз? Мен неде тұратым, Шу ауданында дүниеге келдім. Сол жерде мысалы 20 жыл тұрдым. Бішкекте оқыдым. Техникум бітірдім. Біз негізі кішкентайымыздан бір-бірімізді білеміз. Аха, сөйтіп ол кезде бізді атастырған негізі. Әңгіме қайда жатыр? Иә, атастырған. Енді біз қатты бір-бірімізбен бүйтіп араласқан емеспіз, бірақ сол кезде сол ат үлкейіп уже жігіт болғаннан кейін келіп маған өздері құда түсті. Ата енеңіз сізді аттай қалап алған болып тұр ғой, қанша айтқан? Иә, иә. Сөйтіп құда түсіп мені ұзатты, осы жерге келіп беташар жасады. Сол беташар бәрі антам болды, мен қандай нәрсе деймін да. Енді сізді ұзатқан кезде өздеріңіздің дәстүрлеріңіз? Иә, біз өзіміздің дәстүрімізбен ұзатылдым мен аха. Енді ол кезде анау пармен отырмайтын бізде ше. Әйелдер бөлек, қыздар жігіттер бөлек. Маған лично өзіме жаңағы той жасады да, бірақ жігітсіз жасады. Иә, сол кезде сондай етін. Иә, осы жерге келіп, келін болып түсіп, бәрі қызық болды енді ол кезде аха. Өте қызықтар көп, енді айтсам таусам айтсақты. Енді қазақ тілін қай кезде білесіз? Оған бір қазақ ортада өскеніңіз әсер етті ма? Қызық болды. Қазақ тілін білмеймін мен. Осы жаққа келген кезде бәріміз орысша сөйлесіп жатырмыз. Апам да орысша сөйлейді. Ол орысша сөйлейді, потому что ол кішкентайында орыстармен өскен да, и орысша сөйлеген өзі. Сөйтіп орысша, и оның жағы орысшасы жетпейді да кішкенес. Сөйтіп кейін бір күн сөйлеп жатсам, бір енді әңгімелесеміз ғой, сөйтіп кейін тәт деді, болды жетеді, сөйлемейсің орысша деді. Болды қазақша сөйле деді. Үйрен деді. Бітті аха. Болды содан кейін әлде күйеуім қазақша үйретеді, өзі қазақша сөйлейді. Болды өстіп сөйлейсің, мынау, иногда сұраймын, мынау не деп. Ана кішкентай балдарды сіз десем күледі маған бәрі ше. Қайныларым бар еді кішкентай кезінде, көп келеді осы жерге. Қайныларым, қайынсілерім, жаз болса бәрі осы жерге жиналады. Оларға қызық та, анандай орыс шат сияқты келін келіп тұр, ана бір
Келіп, бәр ол жерде улап, сулап, тамақ жағынан жабамыз. Бәр все далада. Құдай-ау, қайда келдім деген жоқсыз ба? Айттым, Құдай-ау, қайда келдім деп сен. Енді бірақ қиын екен. Енді не советую никому. Қанша жылда сіңіп кеттіңіз? Қанша жыл қиналдыңыз? Қиналдым, дейді бір 5-6 жыл қиналдым. Бірақ тез үйрендім. Қазақшасын сразу сол кезде үйрендім мен, потому что даже өз тіліммен сөйлемейтін, біз үйде орысша сөйлейтінбіз. Иә, папам, бәр мамамыз орысша сөйлейтінбіз да. И мняха келіп, и маған резко қазақша сөйлейсің деді. Ойбай, уже апамнан қорқамыз ғой. Бұл сәл бір орысша бір нәрсе кетсе, жағы түрін бүйтіп не қып жібереді, жағы орысқандай. Придется қазақша сөйлеймін ғой. Өте қиын болды маған сол кезде. Қазір күлемін ғой. Сол маған бір сол кезде қиын да, а қазір күлемін. Сондай қызықтар болған. Иә, қазір өздеріңіз ұлды, қызды болып, иә. Да, төрт Құдай бере саған үш қызым, бір ұлым бар. Екі қызым тұрмызда. Қыз бен ұл неде Таразда студент болып оқып жатыр аға. Суббота воскресенье келеді үйге. Жақсы, екі немерем бар. Бір қыздан біреу, бір қыздан біреу. Мен Құда қаласа бір қызым тағы да босанайын деп жатыр. Барлық қазақы жон жоралғын бәрін жасадыңыз ғой қыздар біз атқанда? Да, обязательно жасадым. Только сол қазақша бәрін істедім. Даже еще, наверное, лучше, превыше істедім, күшті істедім аха. Бәрі таң қалды. Білуімше енді өзіңіздің алты қайнап келіңіз. Да, бәрі қайнап келерім. Бәрі үлкен, иә? Үлкен. Біз ең кішкентай осы қара шаңырақта отырамыз. Олардың тілін табу қалай болсыз? Ол күшті. Олар маған әпкелер сияқты болды ғой. Да. Көп жағдайда біз білеміз, қайнап келер жаңағы кедір келіндер, отыр сопаға, тұрса сопаға, бірдеңесін ұнатпай, сондай болады ғой. Білемін ондай да, бірақ менде вообще ондай болған. Бағыңызға орай. Мені бәрі сыйлап, бәрі еркелетіп, даже атымды айта алмайтын. Нәна дейтін. Нона, нәна дейтін. Еркелетеді. Әлі осы баққа шетеді еркелетіп айтады. Иә, жағы не осы үйдің тағы қайнаған бар ағасы, абысыным бар, иә, үлкен. Ол да көп не көрсетті маған, көмек көрсетті. Иә, үйретті, мынан бүйтіп істейсің, ана әпкеге бүйтіп айтпа, мына кісі келген кезде осындай тамақ істе, мына кісі мынандайды жақтырмайды деп сөйтіп үйрететін. Одан кейін мен анау келген кезде маған бәрі анау атымен айтатын да, анау әпке, там көке деу жоқ та. Атымен айтамды, соны айтатын, үйтіп болмайды, мен саған деше болам, мына кісі саған әпше болады деп. Аха, мынау сен қайындарың деп. Аха, оларға ат қойып ал. Демек, ағысыңызбен татусыздар. Күшті, аха, жақсы. Құдай ол кісілер қазір? Олар Астанада қазір тұрып жатыр. Төркінге жиі барасыз ба? Жоқ, төркінге. Ұмыттыңыз ба? Шынымды айтайын. Баяғыда сол бір рет, жылына бір рет барамыз, иногда. А так жиі бармайтын. Да, и не советую никому. Да? Неге? Зачем? Келін төркінге бару некрасиво это. Да. Өзіңіз бауырларыңыз? Бауырларым, да, үлкен ағам бар, екі ағам бар, бір әпкем бар, я младшая үйде, ең кішкентаймын үйде. Ол кісілер де қазір уже ағам 65-те, ана ағам почти, әпкем 63-те, ана кісі 57-де. Бір үйдің ерке қызы. Иә, ерке қызы. Кенже баласына келіп тұрмысқа шықтыңыз. Еркелігім бәрі қалды. Ерке келін болып жүрсің енді. Иә. Қайнап келеріме ерке келін болып жүрмін, иә. Ол кісілер бәріне көмектесіп, осы уақытқа шейін даже өздері мысалы возрастта ғой, әпке мысалы 75-те, сол келген кезде даже маған нанымды жайып береді. Даже сол кісі үйінде істемейді, осы жерге бағана күліп жатырмыз ғой, да, есік алды сыпырып жатыр ғой.
барлык нерсеге көмектеп, бул кисилер да мен абдан ар нерсеге күчтүлөп туруп үйрөттү го. Наусун битип стийсин, акылын айтады постоянно. Звандайды, жагдайымызды сурайды. Керемет энди апкелеримди өтө катты жакшы көрөм. Өзүм апке туура тууган апкелерим сыякты. Энди бизге жолдошуңуз тууралуу айтып берсеңиз. Жолдошум да жолдошум энди ошо ауылда туу өскөн. Жанабай элин, келин мен жанабай элин. Не істейді ол кісі? Өмір бақи крестьянский хозяйствосы, сол крестьянский хозяйствосымен жүрет. Сонда ол кісі да өте андай мейірімді, өзі андай қалай айтсам болады. Семьянин, отбасы бірінші орында тұрады ол кісіде. Енді о апасы қандай, баласы да сондай. Жақсы, енді ішлей мақтамай ақ қояйын. Көстейіп кетеді. Көстейіп кетеді, иә. Өзіңіз балабақшада жұмыс істейсіз? Өзім балабақшада шаруа меңгеруші болып жұмыс істеймін, жасаймын, аха. Жақсы, ол жерде де 50 бала бізде садигіміз күшті, жақсы, бәрі береді садикке бала шағасын. Садигиңиз керемет, жақсы. Ешкім жалыбыз етпейді садикке. Ал онда Нона ханым, сұхбатыңызға рахмет. Сіздің қаттамаңызды пісіріп, ыстық қаттамамен шай ішейік. Құрметті көрермен, бұл бізде Келнененің топырағынан Айдары. Бүгін біз кейіпкеріміз Нона Кашметқызының қайынапкелерімен сұхбат құрғалы отырмыз. Апкелер, келіні жақсы үйдің кереге салтын дейді қазақта. Келіндеріңізді туралы айтсаңыздар. Дұрыс айтасың. Келіні жақсы үйдің кереге салтын. Ол сөздің мәні тереңде жатыр ғой. Терең мәнді, шын мәнде өте дұрыс айтылған сөз. Ол ананың орнын ауыстыратын адам. Ана мәңгілік емес. Анаң жоқ кезде емін еркін сол уақытта анаң бар кездегідей еркін келіп, күліп, ойнап, бір түн ұйқыңды қандырып, өзіңнің сол туған үйіңнің ана атаның бар кездегідей емін еркін аунап, қунап кеткен бұл бір бақыт. Жиі келіп тұрасыздар ма? Жиі келеміз. Жиі де өте келе алмаймыз, бірақ енді алыс емеспіз ғой енді. Жиірек келуге тырысамыз. Анда-санда сағынып кетеміз, бір-бірімізге қабырласып барып келейікші, үйге барып келейікші, нәнәнің тамағын ішіп келейікші барып. Ол да біздің Нона ханымның бір жақсылығынан ғой енді. Өте. Сіздерді қабақ шытпай күліп қарсы алуына. Аллаға шүкір, Аллаға мың шүкір. Осындай келінді анамыз бізге дайындап тастап кеткеніне, және осы сияқты пейілі кең, жайдары. Нананың біз ашуланғанын ешқашан көрген емеспіз. Мен өз басым осы уаққа дейін нананың ашулан қандай жағдай болғанда да ол сол бір қалыпты. Жібек десеңші мінезі, ағаң айтқандай бар еді ғой. Иә, жаңа жолдас тегін айтып отырған жоқ, жібек болды ма деп. Шын мәнінде мінезі жібектей, өзінің жүрген жүрісі де, тірлігі де сол бір әдемі өзі құсап, мінезі құсап тұрады. Жасаған дастарханы, тамағы бір қызық болып еді. Аңсап келеміз үйге, анамыз бар кезде барып нананың тамағын жеп келейікші деп. Жиналамызды бәріміз, келе саламыз. Бала шағамызбен бәріміз келеміз. Қабақ шытатын адам жоқ. Нана ол қайта қуанады. Неге келмеді, анау неге келмеді, елді түгел дейді. Содан бәріміз нананың тамағын мақтап, түу деп риза болып отырсақ, анамыз айтады. Қартайып қалған кезде, әй, әрине бұның тамағы тәтті болады. Менің шелек-шелек жинаған сармайым мен кәстүрл-кәстүрл жинаған жаңағы шырғырған сиырдың сармайын бәрін бітірді бұл дейді. Оның әрине тамағы тәтті болады, сол сармайға пісіргеннен кейін дейді да. Күлкішін айтып отыр ғой. Иә, бәріміз шын мәнінде асығып келеміз үйге, қуанып келеміз. Бұл бір ғанибет нәрсе. Енді біздің Айдарымыздың атауын өзі айтып тұр, келіненің топырағынан деп. Енді аналарыңызға ұқсастығын айтсаңыздар, қай жағынан екеуі ұқсаушы еді?
Енді бұл нананың анамызға ұқсастығы деген айтатын болсақ, оның ұқсас жері өте көп. Оның ең бірінші біздің анамыз тазалықты жақсы көретін. Өте тазалықты жақсы көріп, бір күн отырсам да таза отырсам деген. Мінекей сол үйреткені, сол анамыздың өзінің жақсы көрген қасиеті осы әрі өзінің сіңлісі болып келеді. Сол келініне не болып келеді, соған үйретіп неғып кеткені. Мына екіншісі ол гүл өсіруі. Анамыз өте гүлді жақсы көретін. Далада болса да, үйде болса да гүлді жақсы көретін. Гүл өсіруі. Үшіншісі жаңағы жайдарлы мінезі. Бірақ енді біздің анамыз кішкене қаталдау болды қыз баласына. Бірақ бұның енді мінезі өте жайдарлы. Ал енді анамызда сондай жайдарлы жері көп болды. Болды енді қонақжайлығы, дастарханлығы. Қай кезде келсең де түннің жарымында бір жол түсіп кеп қалсаң, дастарханы әр уақытта жайлы. Ойлап келесің қасында енді бір өзің келмесең де қасында адамдар болса ойламай. Енді қыз баласы болғаннан кейін артыңды ойлап келесің ғой енді. Сонда айтатын дастарханды жайып жібереді, жарқыратып, анамыз жаңағы анауыңды әкел, мынауыңды әкел деп. Мінекей соның бәрі сол қасиеттің бәрі бойында қалған. Жұқты дейсіз ғой анаңыздан. Иә, анамыздан жұқты. Сүнінгейінгі қасиеті біз қанша қазақ болсақ та кей кезде бұның айтқан мақалдарына біз өзіміз таң қалып қаламыз. Басқа жердің, басқа ұлттың несісің, бірақ біз білмегенді сен айтасың деп сөйтіп күледі, қарқылдап күледі. Үйретті, апамның үйреткені ғой, апамның үйреткені ғой деп жаңағы мәз боп сөйтіп қалатын. Ал енді біз анамызды да енді Аллаға шүкіршілік етеміз. Бізге осынша көп туған туыс, екі жақты бауырлар тауып беріп, бізді осынша жақсы адамдардың ортасына перзент етіп тастап кеткен үшін Аллаға мыңда бір шүкіршілік етіп, біз мысалы қазір екі жақпен де бірдей араласамыз. Енді қазір келгенде сонда бір аналарыңызды көргендей боласыздар ғой? Анамызды көргендей боламыз, анамызды. Сүнген бұның өзінің де көп нәрсесі. Апам бүйтіп айтып еді, апам сүйтіп айтушы еді. Екі сөзінің бірінде апам мынаны бүйтіп істейтін, апам болғанда бұндай болмайды ғой, мынандай болатын еді ғой деп барлығын нәрсені көрсет. Апам осыны көргенде мені өлтіретін еді. Апам бірдеңені білдіріп қойса, апам мені өстіп істеген көрсе өлтіретін еді. Оған бәріміз күлеміз, SMS жібереміз, апамызға айтамыз сені деп күлеміз ортасында. Лона ханымның қандай келін екенін білдік. Енді қандай жар, қандай ана? Енді мен Алмаз менен кейінгі бала болғаннан кейін бұл үйге мен көп келемін. Мен жиі келемін. Бір апта келмесем, бір екі апта келмесем, келесінде келемін. Осы жаз, осы мына күз басталғалы банк жабамыз деп осы апта сайын келемін. Оның алдында да мен көп нем өшірді өтеді. Тетесіз ғой. Тетеміз ғой екі. Нананың сол келін болып түскеннен бергі осы уақытқа дейінгі несінің бәрін білемін. Нана өте жақсы жар деп айтамын. Себебі Алмаздың жаңағы жездеміз айтып отыр ғой. Әзірбайжанда қыздар қаяққа барасың деп сұрамайды. Біздің мен нана тура сондай. Шешем айтатын, ей, мына қайда барады? Неге сұрамайсың нан? Мына түнде кетіп қалады. Қаяққа барады мына жүрмек деп шешем ұрсады ғой сөйтсе. Ой, апа, қаяққа барады дейсің? Келеді. Баратын жеріне барады да қайтып келеді дейтін. Алмасқа мен ойлаймын, бұл ең жақсы жар. Екеуі бір-біріне сай. Екеуінің жаңа сөзі де, ойы да бір жерден шығады. Ешқашан Алмаздың айтқан ойына қарсы нәрсе айтпайды. Сонысына қарап отырып бізде тәрбие алғымыз келеді да, қандай мысалыға бір-бірінің бір несін көрмейміз, кекілжің бір ұрсу несін, ондай нәрсесін көрмейміз. Енді емін еркін келеміз үйімізге, әкеміз шешеміз бардай, қай жерде жатқымыз келеді, қай жер не ішкіміз келеді, не алып кеткіміз келеді, оның біреуіне ешқандай не жоқ. Әңгімелеріңізден байқасам,
kelindermizge köngüllerimiz 100% tolgan sıyaqtı. Osı ya Allah tilgizde saqtasın. Silastıqtarıñız arda bersin. Kelip әр қашан я төркінде алмақ қонап жүре беріңіздер. Сіздерге сұхбаттарыңызға көп-көп рахмет. Рахмет, сіздерге де рахмет. Келіні жақсы үйдің керегесі алтын, Исматовтар әулетін алтын керегелі деуге толық негіз бардай. Қайнапкелерінің сөзінше келіндері аналарына қатты ұқсайды. Қай заманда да салихалы ене мен ибалы келін сыйластығының керуені қазақ топырағында үзілген емес. Енесінің ақылы мен өсиетін көңіліне тоққан Нона әлі күнге дейін құлағында сол қалпы тұрғанын айтып, үнемі еске алып жүреді. Еңбекқор әйел ерге сүйікті, елге сүйкімді, жанұяға сыйлы деген екен көрнекті жазушы Әзілхан Нұршайықов. Өзім бақытты болам деп емес, келіп түскен кіші отанын, отбасын бақытты етемін деген тәрбиелі еңбекқор келіннен керегесі алтын келін шығары айдан анық.